доңыз терісінен жасалған өнімдерді пайдалануға бола ма? Егер доңыз етіне келетін болсақ, шариғат Алла Тағала қасиетті Құранда доңыз етін жеуді арам етті. Жалпы Құранда Алла Тағала харам еткен бірнеше дүниелер бар. Соның үшін өлексенің малы, өлексенің еті дейді, яғни адал сойылмаған малдардың еті, соның үшін доңыз еттері арам етілді. Ал енді ислам фикх кітаптарында жалпы адамның еті арам. Не үшін? Өйткені құрметті болған үшін дейді. Ал доңыз еті арам, не үшін? Ол нәжіс болған үшін дейді. Нәжіс заман болған үшін. Ал енді нәжіс нәрсені тазаласа да ол тазаланбайды. Яғни ол иленген, доңыз еті иленген болып, тазаланған болған жағдайдың өзінде фикх кітаптарында айтады, оны қолдануға болмайды дейді. Басқа бір хайуанаттар бар, мысалы ит болсын, есек болсын, олардың терісін илеу арқылы киюге болмаса қолдануға болады, ал доңыздың терісін илеу арқылы да қолдануға шариғатымыз тыйым салған. Әрине, қазір саудада әртүрлі елден келіп жатқан дүниелер бар, оны халқымыз білмеуі мүмкін. Қандай теріден жасалған, тіптен оны сатушылардың өзі білмеуі мүмкін. Сондықтан жалпы шариғатымыз әркезде арам нәрсеге өте сақ болуды үндейді және соған шақырады. Біз, мысал үшін, астың өзін алған кезде де оны сұрап, біліп барып, сенімді адамдардан алуымыз керек. Сол сияқты киім мәселесін келетін болсақ та, сол бұған ерекше көңіл бөліну керек, өйткені шариғат бұған тыйым салып тұр. Шариғаттың тыйым салған дүниесі тектен тек салынбайды. Демек, оның өзіндік өз зияндары болуы мүмкін. Сондықтан қазіргі кезде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында арнайы бөлім бар, осы халалға байланысты. Сол бөлімге хабарласу арқылы ол жерде бірнеше түрлі тесттер бар, тексеретін, иншалла солармен біліп алған дұрыс болады.